Кызматы көрермен, таң шолпанда кезекті эксклюзив. Жуырда ғана Португалияда өткен маникюр жасаушылар арасындағы халықаралы байқауда қазақ баласы топ жарды. Әлемнің 17 елінен 190 үміткер қатысқан сайыста отандасымыз үздік деп танылды. Дәл қазір 13 жасар Арулат Мухаммед Кали, әкесі Асқар Мухаммед Кали ұлымен бірге біздің қонақжай төрімізге келді. Қайырлы таң. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Енді Арулат неке өздің жұмысына кірісіп кетті. Біздің қыздар Арулаттың бүгін тікелей эфирге келгенін пайдаланып, қолдарына маникюр жасатып алып жатыр. Жадыра қалай? Жақсы жасап жатыр ма? Тамаша. Арулат, сәлем. Сәлеметсіз. Бәрі жақсы ма? Иә. Тоқ бәрі қосылып тұр ғой, иә? Иә. Ешқандай ештеңе кедергі емес. Кедергі емес. Олай болса, Арулаттың папасымен әңгімені бастайық. Енді мынау негізі осы маникюр жасау көбінесе қыздар осы кәсіпке бейім тұрады. Енді Арулаттың оның үстіне мектеп жасындағы баланың осы кәсіпке бет бұрғаны жалпы қалай басталды? Қызық дүние, бізді көріп отырған көрермендерге. Негізі Арулат әлеуметтік желі арқылы көрермендерге жақсы таныс. Ол 11 жасында, 11 жарым жасында сол кезде мамасы бір туған күнге ма, неге барам деп үйде кішкентай балалар бар. Сол үйге шақыртқан маникюр. Сол үйде істеп отырған кезде мамасының қасында қарап отырып, содан қызығушылық басталған бірінші. 11 жасында? Иә, 11 жасында. Содан жаңағы мамасы ақша төледі, маникюрін төлейді ғой самосамен. Соны өзі мамасына, мам, мен өзімді істей аламын мені, мен оқытушы осыған деп сөйтіп басталған. Содан кейін біз жүрдік, мен оған айтамын. Сен оның да бір спорттың басқа бір түріне сондайға қатыссашы, ұлдарға кәдімгідей әдетте ер балалардың ер балалардың өзіне иә жарасымды сондай деп мен кішкене қарсы болдым, мамасы да кішкене қарсы болды. Одан кейін жарайды жарайды деп қойғанбыз. Бір жылдай болмады ғой мені неге оқытып маникюрға бір курсын оқып алайын деп. Сонымен мамасы әйтеуір іздеп іздеп көбісі қабылдамады, кішкентай бала болмайды деп. Сіне ер бала қалай болар екен деп. Содан Руфина деген сол кісі алып оқытты. Мамасы айтқан ғой, жай ғана баланың несін, көңілін қайтармай ақ қояйық, просто ештеңке сертификат, ештеңке жоқ деп сөйтіп айтты деген. Сонан қарады, Арулаттың жұмысын, түсін қарап. Мамандар жақсы баға берді ғой? Жақсы баға берді, иә. Сертификатын да берді, сонымен солай кетті. Өзім түсінер алып. Бізді көріп, негізі осы кәсіпке бет бұрған қыздардың өзінің қолынан кейбір кездерде келмей жатады. Орта жолдан тастап кетеді, оқуды бастайды, қызығушылық танытады. Бірақ негізі бұған мықты бір төзім керек сияқты. Себебі алдыңа келген клиент дейді ғой, енді қолына жаңағы маникюр жасатқысы келетін қыздар, жігіттерде жасайтын болды маникюрді, иә. Енді әрқайсысы өзінің талабымен келеді ерекше. Осы ретте енді былай келген кісілердің тарапынан былай ренжіп, болмаса мына дұрыс жасамадың деген сәттер болды ма Арулатта? Олай айтып келген жоқ па үйге? Ондайларын мен естімедім. Арулат, қалай енді өзің 11 жасыңнан әкең айтып отыр, бастады деп, қызығушылық танытты, бетінен қақпадық, енді нәтижесі жаман емес, енді біздің Қазақстанда емес, сонау Португалияға барып үлкен байқауда енді жеңімпаз атанып келудің өзі меніңше ол үлкен жетістік. Болашақта осы кәсіпті таңдайсың ба? Иә. Соңына дейін өзіңнің болашақта үлкен маникюр жасайтын үлкен сән үйің болады ма, салоның? Иә. Жоспарда бар ма? Бар. Жаным ау, сол енді менің де мына тырнағымның Арулат бір гелі түсіп қалды мінекей. Қазір эфирден соң жасап бересің, иә? Иә. Жарай ма? Жарай. Мінекей біздің жаңағы құлағымызға қыздар айтып жатыр, жоғарыда отырған қыздар кезекке тұрып жатыр Арулатқа. Тырнағым жасатып алайық, мына келгенін пайдаланып деп. Арулат, енді бір екі күннен кейін сабақ басталады мектепте. Иә. Оның үстіне қашықтан оқу қазір енді саған ыңғайлы болатын шығар. Қазір сабақтар оқып үлгереді. Қазір сабақтар онлайн түрінде. Иә, сол онлайн түрде үлгересің ба? Иә. Сабағың түске дейін ба, түстен кейін ба? Таңертең. Таңертең түске дейін сабақтарың бітеді, иә? Иә.
Демек, тапсырысты, мынау, қолына маникюр жасап қыз келетін қыздарды, келіншектерді, үлкен апалар келе ма? Я келет. Не дейді, айналайын, рахмет дейтін жар саған, е? Я сетіп кебірелер. Демек, түстен кейінгі уақытта тапсырыс қабылдайсың? Я. Арнай, салонға барып жұмыс жасай ма, болмаса үйде ма? Жо, үйде. Үйде қабылдайды, е? Арнай өзің бөлмесі бар ма? Арнай өзің бөлмесі, бәрін істеп қойды. Бүкіл керек жарағын бәрін алып бердіңіздер. Қаншаға түсті? Алғанда оны біраз кісілер өздері жіберді. Россиядан келді, арулатын өзілет. Силап, е, арулат? Иә, бәрін. Силыққа келді ма барлық керек жарақтар? Көбісін, иә. Қазіргі уақытта енді мынау арулаттың қолындағы мынау кішкентай қызыл аппарат тұр ғой. Иә. Меніңше мына балаларға арналған түрі сияқты, е? Арулат солай ма? Жоқ. Болмаса үлкендерде пайдалана ма? Иә. Бірінші рет көріп отырмын, телефон сияқты. Жақынырақ көрсетіңіздерші, неке телефон сияқты. Аппаратты бұрынғы телефондарға арналған дүние, қымбат біздің көрермендер. Қазір енді бізді көріп отырған қыздар болса, енді арулаттың осында ер азаматтың қолынан келетін дүние біздің қолымызда неге келмейді деп қазір дайындық курсына осында оқып алуға ұмтылыстары оянып жатқан шығар. Жалпы болашақта осы кәсіппен айналысады ма арулар? Айналысады. Сабағын үлгереді ғой әйтеуір, иә? Үлгереді, иә. Бірінші сабағын. Сабақ үлгереме қалай? Үлгереме жақсы. Кішкене қазақша өзі қолымысын қырақпап. Қазақ мектебінде ғой? Қазақ мектебінде оқиды, иә. Мына онлайн болғалы кішкене, иә. Бізде мысалы қазіргі сән салондарында маникюрдің бағасы қанша тұратынын білеміз. Арулаттың бағасы қанша? Жасайтын. Тапқан табысы осы кәсіпті бастағалы бері. Бағын қанша арулат мен білмеймін ғой. Қанша жасайсың? Қазір маникюр покрытиемен бірге. Қандай покрытие енді? Жағу, арнай лакты, гел түрі бар, қарапайым түрі бар лактың. Гел жақсан қанша? Гел түрі. 3000. 3000 теңге тамаша. Тағы бар. Өсіру бар ғой. Сол 5000 қазір. Арнайы наращиваниеде жасайсың ба сонда? Иә. Типсада. Мысалы күніне қанша адамға жасайсың маникюр? Қазір 2-3 солай. Күніне 2-3 адам, иә. Демек күніне 10000 15000 теңге тауып отырады күніне. Бір айда қанша? Қанша табасың бір айда арулат? Бір айда? Білмеймін, санаған жақтым. Енді былай... Былай санаса? Мен есептеп берейін. 3030-ға. 3000 теңге болса, күніне бір 3 адам қабылдайтын болсаң, күніне бір 10000 теңге деп есептейік, иә. Бір айда 30 күн бар. 3 емес, 1. Қазір сабақ басталды. Сабақ басталғалы бері бір күніне бір адам қабылдайсың, иә. Соның өзінде 30 күнде 100000-дай табады. Екі жарым үш мыңнан бағасы негізінде солай болады. Тамаша, енді 13 жасар баланың айына осындай табыс табуының өзі меніңше бір үлкен жетістік деп айтуға болатын шығар, иә. Оның үстіне мына қыздардың қолынан келетін дүниені ер адамның осындай ер баланың өзіне кәсіп қылып айналдырғанның өзі үлкен жетістік. Жадыра қалай жасап жатыр? Көрейікші тырнағыңды. Саламатсыңбы? Арнайы лампының астына қойып жатыр, бәрі таныс дүниелер. Енді арулат бізді көріп отырған көрермендер бар, балалар бар, жақында сабағы басталатын ұлдар мен қыздар бар. Не айтасың жалпы осындай кәсіппен айналысқысы келетін балаларға? Осындай кәсіпті бастауға қорықпаған дұрыс па? Егер алдыңа мақсат қойсаң, соған жетуде үлкен еңбектің қажеттігін бір өзіңнің аузыңнан естігіміз келіп отыр. Үлкен еңбек деп ойлаймын. Үлкен жетістік, үлкен еңбек, тамаша. Қорықпағаның да дұрыс. Алға ғана кету дұрыс. Мен қорықпадым. Және де былай ғой, балалардың арасында мынадай әңгіме болады ғой, арулат, мысалы бұл қыздардың істейтін жұмысы, қалай сен бұны жасап жатырсың деген достарың болды ма? Жоқ. Бәрі сені қолдады, иә? Жарайсың арулат деді ма? Иә, иә.
Тамаша. Демек, болашақта біздің ер азаматтардың арасында осындай кәсіппен айналысатын жігіттердің қатары көбейіп қалу әбден мүмкін. Ал көрек енді біздің операторлар көрсетсе, әнекей. Тіпті мұна тырнақтың бетіне арнайы суретте салыпты, дизайн. Мрамыр деген. Бұл қиындық туғызбай ма? Ой, қандай тамаша. Тұра қош, жадыра. Тұрып. Камераға көрсетші. Бұны тек жақын келіп көзбен көру керек деп ойлайын. Өте тамаша жұмыс. Енді біз болашақта арулат кеш қасыма. Мына жаққа келе ғой. Арулат жұмыс деп отырған кезде біздің көрермендер онша байқамады. Мінекей Арулат деген батыр біздің таңшолпанда қонақтың масканы шешті. Жұмыс деген кезде міндетті түрде масканы кию керек, себебі тырнақтан ұшады ғой дүниелер. Тырнақ ұшады, көзге тиеді, бетке тиеді, шаң ұшады. Мінекей Арулаттың болашақ осы кәсібіне біз үлкен табыс тілейміз. Мынау ата-анаңның үмітін ақтайтын үлкен азамат бол, сабағыңды ұмытпа. Қатар алып жүр бәрін. Енді болашақта неке біз Арулаттың салонына барып, қолдау жасап, осы үлкен кәсібіне сәттілік тілейміз дейміз. Енді көрермендерге не айтасың таңғы тілегің болса? Жеңілмеңіз, тек алға. Тек алға. Қымбатты көрермендер, біздің қонақжай төрімізде Арулат. Зор денсаулық тілеймін. Ең бастысы зор денсаулық, деніңіз сау болса, талай кәсіпті дөңгелетіп алып кетуге болады. Сізге де көп рахмет, Асқар. Балаңызға үлкен табыс тілейміз, қолдаңыздар. Бетінен қақпай қолдағандарыңыз үшін рахмет айтамыз. Жарайсың, Арулат? Рахмет. Ал енді бізді көріп отырған көрермендерге біздің арнамызда жарнама деп айтайықшы. Жарнама. Жарнама. Рахмет көп-көп.